жазғы виатлон, шаңғының орнын роллер, қардың орнын асфальт ауыстыратын сайыз. Шапшаңдық пен мергендік сынға түсетін жарыстың ерекшелігі мұнымен шектелмейді. Мәселен, биатлоншының мылтығы кәдімгі қарудан өзгерек. Есімен десі бе, қазір айтам. Спортшылардың мылтығы біз ойлағандай ауыр болмайды екен. Биатлоншылардың басты қаруын қолға алып, атып та көрдім. Аяқ алысым жаман емес сияқты. А бұған ешқандай көзілдірік ештеңе кию қажет емес қой? Көзілдірік кию қажет емес. Ол сіз өзіңізге байланысты. Мына жақ пен мына жақ бірдей болу керек. Ал кеттік. Сол жақтан не болған жақ шетінен бастайсыз. Ой, дейдің ба? Керемет. Кеттік. Керемет, мен қолымнан келеді екен. Я, алғашында масаттаны бақтырғанмын. Бірақ жаттықтырушы бір орында тұра салып, мылтық ату бөлек, бірнеше шақырымды артқа тастап, сүреге алқына жетіп, нысананы көздеу басқа деді. Бұл тұста кәсіби спортшылар тыныс алу техникасын жетік меңгеруімен ерекшеленеді. Сайыстың ерекшелігіне қарай ересектер мен жасөспірімдерге қойылатын талап та әртүрлі. Ересектердің жарыс кезінде, мысалы, роллерлік жарыс болсын, шаңғы жарыс болсын, олар мылтықтарын арқаларына салады. Ал балалар үшін біз ондай не арқаларына салдырмаймыз, өйткені бір жағынан жарақат алуы да мүмкін құлап, сол себепті ол құлаған кезде баланың жаңағы мылтықты да сындыруы мүмкін. Сол себепті біз мылтық атысу алаңында тұрады, өзінің жаттықтырушылар келіп қояды, солай атады. Аталған спорт түріне арналған винтовканың да түр-түрі бар. Бәлі биатлонды білмейтін, биатлонды танымайтын адамдармен біз лазерлік қару қолданамыз. Ол жерде ешқандай оқ ұшпайды, лазер ғана ұшады. Бұл жерде енді көріп отырсыздар, бұл қарудың өзі лазерлік. Екінші ең маңызды заттардың бірі бұл нысана. Бұл жаңағы лазер атқан кезде лазер мына жерге тию керек, бұл жанады. Лазердің ешқандай қауіпсіздік жоқ адамға тию. Бұл лазерлік қаруды қолданғанда артына оқ ұстайтын ештеме керек жоқ. Әр спортшы негізі арқасына асып үйрену керек. Ол үшін біз бекітеміз, спортшы ананы жарысқа қатысу кезінде арқасын асады. Осылай асып алып жүгіреді. Оны біз жас кезінен үйретеміз. Иә, мұнда 100-ден астам жасөспірім еліміздің 7 өңірінен жиналды. Финалдық бәсекеден спортшылардың ата-аналары да қалыс қалмады. Бірінші кезекте ұйымдастырушыларға алғыс айтамын. Барлығы жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Отбасымыз бен ұлымызды қолдау үшін Павлодардан арнайы келдік. Нәтиже жаман емес. Өзге де балаларымды осы спорт түріне бердім. Еш өкінбеймін. Осы спортты өзім таңдадым. Негізі әкемнен сұрап жүргем. Бірінші рет немесе телевизордан көргем. Содан ұнап жүрдім. Әкем маған көбінесе айтады, олимпийский игра жеңу керек деп. Мен соған етіп талпынадым. Жарыс соңында үздік 5 командаға жалпы жүлде қоры 15 миллион теңге болатын қаржылай сыйлық табысталды. 100-ден жүйрік шыққандар хрустальды кубыққа ие болды.